Сәлем естеріме, құрметті білім алушылар! Сіздердің назарларыңызға электромагниттік толқындарды тарату теориясы пәнінен бейне лекциялар курсы ұсынылады. Ұсынылатын бейне материал танымдық сипатқа ие, кәсіби дүниетаным мен жалпы мәдениетті қалыптастыруға және ақыл ой парасатын дамытуға негізделген. 28-ші тақырып. Электромагниттік толқындар гравитацияны тасымалдаушылар ретінде. Жоспар бойынша гравитациялық өріс және гравитациялық толқындарды қарастырамыз. Гравитациялық толқындардың өмір сүру шарттары, электромагниттік толқындағы энергия ағыны, гравитациялық әсерлесу, гравитация тасымалдаушылары, гравитациялық энергияларды қарастырамыз. Тақырыптың мақсаты сәулеленудің жаңа заңдары арқылы гравитацияның электромагнетизммен байланысын зерделеу. Түйінді сөздерді пайдаланып, қойылған мақсатқа жету үшін жоспардағы көзделген сұрақтарды қарастырамыз. Гравитациялық өріс пен гравитациялық толқындар материалдық массалар болған жерде пайда болады. Массасы бар және массасы материяның кез келген түріне тән, барлық нәрсе гравитациялық әсерге ие болады. Гравитациялық өзара әрекеттесу үшін материалдық массалар, яғни денелер, энергияға ие болу керек. Яғни абсолютті нөлден жоғары температура болуы керек. Гравитациялық толқындар тек гравитациялық әсерлесуге жауап беретін арнайы сәуле ретінде осы уақытқа дейін табылмаған. Гравитация бар болғандықтан, біз салмақсыз қалмас үшін табиғат белгілі физика құбылыстарына гравитациялық функцияларын жүктеді. Гравитациялық өріс немесе тартылыс өрісі. Барлық материалдық денелер арасында гравитациялық өзара әрекеттесу жүзеге асырылатын іргелі физикалық өріс. Гравитациялық толқындар бұл жарық жылдамдығымен қозғалатын кеңістік уақыттың геометриялық құрылымының кеңістіктегі тербелісі. Гравитациялық толқын бұл энергияның берілуімен кеңістікте және уақытта таралатын, бірақ масса тасымалдамай, гравитациялық өрістің буырқануынан тудыратын ортаның гипотетикалық қозуы кеңістік уақыт толқыны деп аталады. Гравитациялық күштердің әлсіздігіне байланысты бұл толқындарды тіркеу қиынға түседі. Гравитациялық толқындардың бар екендігін Эйнштейн салыстырмалылық жалпы теориясымен болжады. Альберт Эйнштейн 19-20 ғасырларда өмір сүрген теориялық физик, заманауи теориялық физиканың негізін қалаушылардың бірі, физика бойынша 1921 жылғы Нобель сыйлығының лауреаты, қоғам қайраткері, гуманист. Гравитациялық өріс және гравитациялық толқындарға келетін болсақ, жанама дәлелдерді 1970 жылдары астрофизиктер Рассел Халс пен Джозеф Тейлор PSRB 19+16 пульсарын бақылау кезінде алған. Осы ғылыми ашылу үшін ғалымдарға 1993 жылғы физика бойынша Нобель сыйлығы берілді. Енді осы гравитациялық өріс пен гравитациялық толқындардың бейне көріністеріне назар салатын болсаңыздар, осы кеңістіктік уақыттық координаттарда осындай көріністер орын алады деген болжам бар. Ал енді гравитациялық толқындардың таралуы осы көріністегідей орын алады, немесе белгілі бір осындай кейіппен таралады. Ал енді ғаламдағы гравитациялық өріске келетін болсақ, мынандай көріністер орын алады. Байқасаңыздар, бұлардың да өзінің өрістік және толқындық қасиеттері бар. Жаңағыдай біздер алдыңғы тақырыптарда қарастырғандай электр және магнит өріс сияқты өздерінде құрамдастары бар, бірақ бұлардың бәрі әлі зерттелу сатысында. Сонымен қатар көпшілігіңізге белгілі қара тесік деген түсінік, яғни
осы гравитацияның арқасында қара тесікте кейбір ғарыштағы объектілер сол өріс ортасына еніп кетіп жатқандығын сіздер көріп жатырсыздар. Электромагниттік толқындағы энергия ағыны келесі теңдеумен анықталады. Мұнда W2 индексі бар энергияның электр құрамдасы, M индексі бар энергияның магнитті құрамдасы, V электромагнитті толқынның таралу жылдамдығы, S толқынның қозғалыс бағытына перпендикуляр аудан, дельта T қайсы бір тіркелген уақыт. Ағынның тығыздығы немесе қарқындылығы бұл бірлік ауданы беті арқылы уақыт бірлігінде толқын тасымалдайтын электромагниттік энергия. Келесі теңдеумен анықталады. Электромагниттік толқындағы энергия ағынын бағыты толқынның таралу бағытына сәйкес келетін қарқындылық векторының көмегімен орнатуға болады. Байқап отырсаңыздар, бөлшектің үстінде электр өрісінің кернеулігі мен магнит өрісінің индукциясы, бөлшектің астында магниттік өтімділік пен вакуумдегі магниттік өтімділік орын алған. Осыны Ohmov-Poynting векторы деп қарастыруға да болады. Энергия тасымалданатындықтан механикалық импульс электромагниттік толқынға тән болу керек. Бірлік көлемдегі электрлі магниттік өрістің импульсі келесі қатынаспен анықталады. Мұндағы бөлшектің үстінде электромагнитті энергияның көлемдік тығыздығы, бөлшектің астында электромагниттік толқынның вакуумдегі таралу жылдамдығы. Электромагниттік импульстің болуы электромагниттік масса ұғымын енгізуге мүмкіндік берді. Өріс үшін электромагниттік масса бірлік көлемде анықталады. Егер осы электромагниттік импульстің орнына төбедегі қатынасты қоятын болса, онда келесі өрнек орын алады. Осы өрнектен егер біз энергияны табатын болсақ, ол масса мен вакуумдегі жарық жылдамдығының квадратының көбейтінісіне тең. Ал бұл теңдеу салыстырмалы теорияның Эйнштейн ашқан теңдеуімен іспеттес келіп отыр. Яғни электромагниттік өрістің массасы мен энергиясының бұл қатынасы табиғаттың әмбебап заңы болып табылады. Арнайы салыстырмалы теориясына сәйкес табиғаты мен ішкі құрылымына қарамастан бұл қатынас кез келген денеге қатысты болады. Осылайша электромагниттік өрісте материалдық денелердің барлық белгілері бар, соңғы таралу жылдамдығы бар энергия, импульс және масса. Бұл электромагниттік өріс материяның тіршілік ету формасының бірі екендігін көрсетеді. Гравитациялық толқындардың өмір сүру шарттары. Генератор сәуле шығарушы, егер планеталар жұлдыздардың айналасында айналса, онда сол жұлдыздар гравитациялық энергия генераторлар болып табылады. Тасымалдаушы, жұлдыздардың энергиясы фотондық электромагниттік сәуле түрінде таралады, яғни осы сәуле энергияны тасымалдайды. Ретранслятор, қабылдағыш. Барлық материалдық денелер қабылдағышта, ретрансляторда болып саналады. Орбиталарда өте үлкен планетарлық массаларды ұстап тұру үшін үлкен энергия қажет. Бұл электромагниттік сәулелену энергиясы. Барлық электромагниттік толқындар жылу мен жарық энергиясын тасымалдайды. Яғни олардың барлығы гравитацияны тасымалдайды. Гравитациялық толқындардың өмір сүру шарттарының келесі көріністеріне назар салсаңыздар, планетаның ішінде өзіндік жылу энергиясы пайда болады. Бұл жердің жылу мен гравитациялық толқындардың генераторы екендігін білдіреді. Электромагниттік эфир ғарыштық вакууммен шатастырмау керек. Барлық жерде гравитациялық энергияның тасымалдаушысы да және гравитациялық өрісте болып табылады.
Электромагниттік өрістің массасы мен энергиясы арасындағы байланыс табиғаттың әмбебап заңы болып табылады. Арнайы салыстырмалылық теориясына сәйкес, ол табиғаты мен ішкі құрылымына қарамастан кез келген дене үшін орын алады. Тақырыпты қорытындылайтын болсақ, электромагниттік өрісте материалдық денелердің барлық белгілері бар. Соңғы таралу жылдамдығы бар энергия, импульс және масса. Бұл электромагниттік өріс материяның тіршілік ету формасының бірі екендігін көрсетеді. Гравитация бұл өзара әрекеттесудің қатысушылары арасында импульстар мен энергия кванттары мен өзара алмасу. Қатысушы ретінде барлық заттар, ал дене ретінде барлық материя. Гравитациялық толқындар сияқты таралатын гравитациялық өрістің өзгеруі, олар қозғалатын массалармен сәулеленеді, бірақ сәулеленуден суырылып шығып, массаларға тәуелсіз өмір сүреді. Жарық, жылу, гравитация бір көзден пайда болатын және бүкіл жиілдік диапазонының электромагниттік толқындарымен тасымалданатын энергетикалық триосы болып саналады. Планеталар және барлық материалдық денелер, оның ішінде бөлшектері де энергияны қайта сәулелендіреді. Және өздері осы энергияның генераторлары болып табылады. Мысалы, жер. Өзіндік жұмыстарға бақылау сұрақтары берілген, және әдебиет көздері ұсынылған. Ұсынылған әдебиет көздерін пайдаланып, бақылау сұрақтары бойынша зерделеу жұмыстарын жүргізетін болсаңыздар, тақырыпты толық менгере аласыздар. Ал ұсынылған бейне материал сіздерге оқу үрдісінде және келешектегі кәсіби қызметтеріңізде пайдалы көмегін тигізеді. Назарларыңызға рахмет.